Оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы рационал көрсеткішті дәреже, рационал көрсеткішті дәрежесі бар өрнектерді түрлендіру. Бүгінгі сабақта алгебралық өрнектерді түрлендіру үшін рационал көрсеткішті дәреже қасиеттерін қолданасыздар. А оң санының n-нан m, мұндағы n-нан m қысқартылмайтын бөлшек. Рационал көрсеткішті дәрежесі деп, а-ның n дәрежесі санынан алынған n-ші дәрежелі түбірдің мәнін айтады. Рационал көрсеткішті дәреженің қасиеттері. Бірінші, а-ның n-нан m дәрежесі көбейтілген а-ның q-дан p дәрежесі тең болады а-ның n-нан m қосылған q-дан p дәрежесіне. Келесі, а-ның n-нан m дәрежесі бөлінген а-ның q-дан p дәрежесі тең болады а-ның n-нан m азайтылған q-дан p дәрежесіне. Келесі қасиет, а-ның n-нан m дәрежесінің q-дан p дәрежесі тең болады а-ның mp бөлінген nq дәрежесі. А көбейтілген b-ның n-нан m дәрежесі тең болады а-ның n-нан m дәрежесі көбейтілген b-ның n-нан m дәрежесі. Және келесі қасиет, b-дан а-ның n-нан m дәрежесі тең болады а-ның n-нан m дәрежесі бөлінген b-ның n-нан m дәрежесі. Енді мынадай тапсырмалар орындайық. Өрнектің мәнін табыңыз. А-ның 12-ден 5 дәрежесі көбейтілген а-ның минус 8-ден 3 дәрежесі бөлінген а-ның 24-ден 7 дәрежесінің минус 3-ден 4 дәрежесі. Мұндағы а деп отқанымыз 125. Дәреженің қасиеттері бойынша, сонда а-ның 12-ден 5 қосылған минус 8-ден 3 азайтылған 24-ден 7 дәрежесі және оның сыртында минус 3-ден 4 дәрежесі. Мына бөлшектерге амалдар орындайтын болсақ, а-ның минус 4-ден 1 дәрежесінің минус 3-ден 4 дәрежесі болады. Дәреженің дәрежесі, дәреже көрсеткіштері көбейтіледі. Сол кезде а-ның 3-ден 1 дәрежесі. Ол 3-ші дәрежелі түбір астында а-ға тең. Енді а-ның орнына 125-ті қоямыз. Сол кезде 3-ші дәрежелі түбір астында 125 5-ке тең. Жауабы 5. Келесі мына тапсырмаға назар аударыңыз. Өрнекті ықшамдаңыз. Біріншісі, 1 қосылған с-ның 2-ден 1 дәрежесінің квадраты азайтылған 2 көбейтілген с-ның 2-ден 1 дәрежесі. Екіншісі, b-ның 2-ден 1 дәрежесі қосылған с-ның 2-ден 1 дәрежесі азайтылған b-ның 4-ден 1 дәрежесі қосылған с-ның 4-ден 1 дәрежесінің квадраты. Үшіншісі, x-тің 4-ден 1 дәрежесі қосылған y-тің 4-ден 1 дәрежесі көбейтілген x-тің 4-ден 1 дәрежесі мен y-тің 4-ден 1 дәрежесінің айырмасы және көбейтілген x-тің 2-ден 1 дәрежесі мен y-тің 2-ден 1 дәрежесінің қосындысы. Ал мен біріншісіне назар аударыңыздар. Бірінші жақшаны қысқаша көбейту формуласы бойынша а қосылған b-ның квадраты формуласымен ашамыз. Сол кезде мынадай түрге келеді. 2 көбейтілген с-ның 2-ден 1 дәрежесі мен минус 2 көбейтілген с-ның 2-ден 1 дәрежесі жойылады. Сол кезде с қосылған 1 қалады. Екіншісі, бұның 2-ден 1 дәрежесі қосылған с-ның 2-ден 1 дәрежесін жазамыз. Ал екінші өрнекте а қосылған бұның квадраты бойынша жақшаны ашамыз. Одан кейін жақшаны алып, алдындағы минус таңбасы мен таңбалары өзгереді. Және b-ның 2-ден 1 дәрежесі мен минус b-ның 2-ден 1 дәрежесі жойылады. Және с-ның 2-ден 1 дәрежесі мен минус с-ның 2-ден 1 дәрежесі жойылады. Сол кезде жауабы минус 2 көбейтілген b-ның 4-ден 1 дәрежесі көбейтілген с-ның 4-ден 1 дәрежесі болады. Және үшіншісі, назар аударыңыздар. А қосылған b көбейтілген а азайтылған b. Яғни қысқаша көбейту формуласы бойынша а квадрат азайтылған b квадрат формуласына келіп тұр. Сол кезде x-тің 4-ден 1 дәрежесінің квадраты ол x-тің 2-ден 1 дәрежесі, y-тің 4-ден 1 дәрежесінің квадраты ол y-тің 2-ден 1 дәрежесі болады.
Енді тең болатысы назар аударыңыздар. X-тің 2-ден 1 дәрежесі азайтылған Y-тің 2-ден 1 дәрежесі, және көбейтілген X-тің 2-ден 1 дәрежесі қосылған Y-тің 2-ден 1 дәрежесі. Бұл тағы да қысқаша көбейту формуласына келіп тұр, яғни A квадрат азайтылған B квадрат. X-тің 2-ден 1 дәрежесінің квадраты X-ке тең, Y-тің 2-ден 1 дәрежесінің квадраты Y-ке тең. Сонда жауабы X азайтылған Y. Енді мынадай тапсырма орындайық. Өрнекті ықшамдаңыз. Біздерде екі тапсырма берілген, шешуіне назар аударайық. Біріншісі, бірінші жақшада P-ның 3-тен 1 дәрежесі мен Q-дің 3-тен 1 дәрежесінің қосындысы көбейтілген. Екінші жақшада P-ның 3-тен 2 дәрежесі азайтылған P-ның 3-тен 1 дәрежесі мен Q-дің 3-тен 1 дәрежесінің көбейтіндісі қосылған Q-дің 3-тен 2 дәрежесі. Бұл екі жақшаның көбейтіндісіне назар аударатын болсақ, қысқаша көбейту формуласына, яғни А куб қосылған Б кубтың формуласына келіп тұр. А деп отқанымыз P-ның 3-тен 1 дәрежесі, ал Б деп отқанымыз Q-дің 3-тен 1 дәрежесі. Сонда бұл P-ның 3-тен 1 дәрежесінің кубы қосылған Q-дің 3-тен 1 дәрежесінің кубы болады. P-ның 3-тен 1 дәрежесінің кубы ол P-ға тең, және Q-дің 3-тен 1 дәрежесінің кубы ол Q-ға тең. Сонда жауабы P қосылған Q. Екіншісі, А қосылған 6 көбейтілген А-ның 3-тен 2 дәрежесі, қосылған 12 көбейтілген А-ның 3-тен 1 дәрежесі, қосылған 8. А санын А-ның 3-тен 1 дәрежесінің 3 дәрежесі деп жазайық. 6-ны 3 көбейтілген А-ның 3-тен 1 дәрежесінің квадраты көбейтілген 2 деп жазайық. Яғни 6 санын 3 пен 2-нің көбейтіндісі түрінде жаздық. Ал А-ның 3-тен 2 дәрежесін А-ның 3-тен 1 дәрежесінің квадраты түрінде жаздық. Келесі 12 А-ның 3-тен 1 дәрежесі. Оны 3 көбейтілген А-ның 3-тен 1 дәрежесі көбейтілген 2-нің квадраты деп жазамыз. Және 8 ол 2-нің кубы. Енді назар аударатын болсақ, мына өрнек қысқаша көбейту формуласы, яғни А қосылған Б-ның кубына келіп тұр. Демек, А-ның 3-тен 1 дәрежесі қосылған 2-нің кубы болады. Келесі мынадай тапсырма қарастырайық. Өрнекті ықшамдаңыз. Бірінші жақшада минус алымында 15 көбейтілген m-ның 3,5 дәрежесі бөлінген 8 көбейтілген n-ның 2-ден 1 дәрежесі, және сыртында кубы. Көбейтілген екінші жақшада минус алымында 4 көбейтілген n-ның 8-ден 3 дәрежесі, және бөлімінде 5 көбейтілген m-ның 2,5 дәрежесі, және сыртында 4 дәрежесі. Шешуі. Алдымен жақшаның сыртындағы тұрған дәрежені жақшаның ішіндегі әрбір өрнекке дәреже түрінде жазайық. Сонда бірінші жақшада ашатын болсақ, минус алымында 15-тің кубы көбейтілген m-ның 10,5 дәрежесі, яғни 3,5-ті 3-ке көбейттік. Бөлімінде 8-дің кубы және көбейтілген m-ның 2-ден 3 дәрежесі, яғни n-ның 2-ден 1 дәрежесінің 3 дәрежесі ол 2-ден 3 дәрежесі болады. Келесі 4-тің 4 дәрежесі көбейтілген n-ның 2-ден 3 дәрежесі. Яғни 8-ден 3-ті 4-ке көбейтеміз, 2-ден 3 шығады. Және 5-тің 4 дәрежесі көбейтілген m-ның 10 дәрежесі. Бұл жерде жұп дәреже болғандықтан минус таңбасы жойылады. n-ның 2-ден 3 дәрежесі мен n-ның 2-ден 3 дәрежесі қысқарады. Енді назар аударыңыз. 15-ті 5 көбейтілген 3 түрінде жазамыз. Сонда 5-тің кубы көбейтілген 3-тің кубы, және m-ның 10,5 дәрежесі мен m-ның 10 дәрежесі қысқаратын болса, m-ның 0,5 дәрежесі қалады, және 4-тің 4 дәрежесі. Ал бөлімінде 8-ді 2 көбейтілген 4 түрінде жазамыз. Сонда 2-нің 3 дәрежесі көбейтілген 4-тің 3 дәрежесі, және көбейтілген 5-тің 4 дәрежесі. Қысқаратын жерлерде қысқартамыз, яғни 5-тің 3 дәрежесі мен 5-тің 4 дәрежесі қысқарып бөлімінде 5 қалады. 4-тің 4 дәрежесі мен 4-тің 3 дәрежесі қысқарып алымында 4 қалады, және 2-нің 3 дәрежесі 8. 3-тің 3 дәрежесі 27-ге тең, 4 пен 8 қысқарады, және 2 мен 5 көбейтіліп 10 болады. M-нің 0,5 дәрежесі. Сонда жауабы минус 2,7 түбір астында M шығады. Келесі мына тапсырмаға назар аударыңыз. Көбейткішке жіктеңіз. Біріншісі X азайтылған Y, қосылған X-тің 2-ден 1 дәрежесі, қосылған Y-тің 2-ден 1 дәрежесі. Және екіншісі, А қосылған 2 көбейтілген А-ның 3-тен 2 дәрежесі, қосылған 2 көбейтілген А-ның
3-тен 1 дәрісі және қосылған 1. Шешуіне назар аударайық. Біріншісі, x азайтылған y өрнегін 2 жақшаға жіктейміз. Оны қалай жіктейміз? X ол x-тің 2-тен 1 дәрісінің квадраты, ал y ол y-тің 2-тен 1 дәрісінің квадраты. Сонда a квадрат азайтылған b квадрат қысқаша көбейту формуласы бойынша x азайтылған y өрнегін мына түрде жіктеуге болады. Яғни қосылған x-тің 2-ден 1 дәрісі қосылған y-тің 2-ден 1 дәрісі. Енді x-тің 2-ден 1 дәрісі қосылған y-тің 2-ден 1 дәрісі өрнегін жақшаның сыртына шығарамыз. Сол кезде x-тің 2-ден 1 дәрісі азайтылған y-тің 2-ден 1 дәрісі қосылған 1 қалады. Көбейткіштерге жіктелді. Екінші, а және 1-ді бір жақшаға алайық. Ал 2 көбейтілген а-ның 3-тен 2 дәрісі қосылған 2 көбейтілген а-ның 3-тен 1 дәрісінен 2 көбейтілген а-ның 3-тен 1 дәрісін жақша сыртына шығарайық. Яғни ортақ көбейткішті жақша сыртына шығардық. Сонда жақшаның ішінде а-ның 3-тен 1 дәрісі қосылған 1 қалады. Келесі, а ол а-ның 3-тен 1 дәрісінің кубы, ал 1 ол 1-дің кубы. Сонда а куб қосылған б куб формуласына салып жіктеуге болады. Сол кезде а қосылған 1 өрнегі мынадай түрге келеді. Яғни а куб қосылған б куб формуласын еске түсіретін болсақ, бірінші жақшада а қосылған б, екінші жақшада а квадрат, яғни а-ның 3-тен 1 дәрісінің квадраты ол а-ның 3-тен 2 дәрісі, азайтылған а мен б-ның көбейтіндісі, яғни а-ның 3-тен 1 дәрісі қосылған б квадрат, яғни 1-дің квадраты 1. Енді мына екі өрнектен ортақ көбейткіш а-ның 3-тен 1 дәрісі қосылған 1-ді жақшаның сыртына шығарамыз. Сол кезде екінші жақшаның ішінде а-ның 3-тен 2 дәрісі азайтылған а-ның 3-тен 1 дәрісі қосылған 1 қосылған 2 көбейтілген а-ның 3-тен 1 дәрісі алады. Екінші жақшаны ықшамдайтын болсақ, а-ның 3-тен 1 дәрісі қосылған 1 көбейтілген а-ның 3-тен 2 дәрісі қосылған а-ның 3-тен 1 дәрісі қосылған 1. Яғни көбейткіштерге жіктелді. Келесі мынадай тапсырма қарастырайық. Өрнекті ықшамдаңыз. А азайтылған б бөлінген а-ның 3-тен 2 дәрісі қосылған а-ның 3-тен 1 дәрісі көбейтілген б-ның 3-тен 1 дәрісі қосылған б-ның 3-тен 2 дәрісі көбейтілген. Келесі бөлшек 2 көбейтілген а-ның 3-тен 1 дәрісі бөлінген а-ның 3-тен 2 дәрісі мен б-ның 3-тен 2 дәрісінің айырмасы және қосылған алымында 2 көбейтілген б-ның 3-тен 1 дәрісі бөлінген а-ның 3-тен 1 дәрісі қосылған б-ның 3-тен 1 дәрісі және азайтылған 2. Шешуі. Алдымен алымында тұрған а азайтылған б өрнегін мынадай көбейткіштерге жіктейміз. Яғни а ол а-ның 3-тен 1 дәрісінің кубы, ал б деп отқанымыз ол б-ның 3-тен 1 дәрісінің кубы. Яғни а куб азайтылған б куб формуласына келтіреміз. Ал бөлімін сол күйі жаздық. Көбейтілген екінші бөлшектің алымы сол күйі жазылды. Ал бөлімінде а-ның 3-тен 2 дәрісі ол а-ның 3-тен 1 дәрісінің квадраты. Ал б-ның 3-тен 2 дәрісі ол б-ның 3-тен 1 дәрісінің квадраты. Яғни а квадрат азайтылған б квадрат формуласы бойынша екі жақшаға жіктейміз. Және қосылған келесі бөлшек және азайту 2. Енді мына өрнек пен мына өрнек а-ның 3-тен 1 дәрісі азайтылған б-ның 3-тен 1 дәрісі мен а-ның 3-тен 1 дәрісі азайтылған б-ның 3-тен 1 дәрісі қысқарады. Сол кезде қалатыны алымында 2 көбейтілген а-ның 3-тен 1 дәрісі бөлімінде а-ның 3-тен 1 дәрісі қосылған б-ның 3-тен 1 дәрісі және қосылған екінші бөлшек және азайту 2. Бірінші бөлшек пен екінші бөлшектің бөлімдері бірдей, алымдарын қосайық және 2-ні жақшаның сыртына шығарайық. Сол кезде жақшаның ішінде а-ның 3-тен 1 дәрісі қосылған б-ның 3-тен 1 дәрісі қалады. Алым мен бөлімі қысқарады. Сол кезде 2 азайтылған 2 тең болады 0. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақта рационал көрсеткішті дәреженің қасиеттеріне байланысты есептер шығардыңыздар. Осымен сабағымыз